Ақшаның көптігі дамуда кедергі. Apple 3 айдың қаржылық есебін жариялады. Нөмір 2-ші компания Google нарықтық капитализацияны 65 миллиардқа дейін арттыралды. Виртуалды шынайлық арқылы йогамен айналсу. Magic Leap көзілдірігі тағы не үшін қажет? Армысыздар, 24 кезе тарнасының эфирінде Пранет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабардалма компаниясының ақшасын санаудан бастап, сол санағымызды одан әр жалғастырамыз. Көп ақшадан келер пайда жоқ, бұл тағы бір 90-ды қортындаған Apple-дың есебіне қатысты айтылған ой. Осының алдындағы қаржылық есебімен салыстырар болса, компанияның қарқыны төмендегенге ұқсайды. Және қолма-қол ақшаның көптігі де кедергі. Нарықтың қарама-қайшылығы жайлы келесі материалда. 202 миллиард ақш доллары. Бұл Apple компаниясының иелігіндегі қаржы. Алайда уақыт өткен сайын купертендіктарды мұң басқан. Мәселен, өткен 90-дағы кіріс 49 миллиард ақш долларына жетті, ал оның ішіндегі таза пайда 10.7 миллиард. Бұл да айтарлықтай жақсы нәтиже. Егер өткен жылдың осы кезеңмен салыстырар болса, компания кірісі 33%-ға, ал таза пайда 38%-ға артқанын көруге болады. Ал өткен 3 айдың қаржылық есебінен өлсек, компания кірісі 14%-ға азайғаны байқалады. Оның үстіне Wall Street сарапшылары қозғалысы жатқан қолма-қол ақша жақсылыққа апармайды дегенді айтуда. 6-шы iPhone-ның сатылымы да күннен күнге құлдырап барады. Есесіне Қытай нарығы қуантуда. Мұнда алма гаджетінің сатылымы 2 есеге артқан. Сөйтіп аталған ел тұтынушылары Еуропаны ағыстырып 2-ші орынға көтерілді. Жоғарыдағы жағдайды ескерген Apple 202.9 миллиард доллар болатын жүктен құтылып, өз акциясының жартысын сатып алады деген болжам бар. Сөйтіп бұл ақшаны жаңа ізденіске, атап айтқанда ақылды сағат пен электр кар өндірісіне жұмсайды. Ал соңғы есепке үңілсек, инвесторлар Apple акцияларынан құтылуға асық. Купертин корпорациясының бағалы қағаздары Nasdaq биржасында 7%-ға арзандаған, ал капитализация 60 миллиард долларға дейін төмендеп кетті. Миллиардты санауымызды жалғастырамыз. IT саласының тағы бір алпауыты өткен 90-ды қорытындылап қаржылық есебін жариялады. Соңғы мәлімет бойынша қор биржасындағы сауда 10 көрсеткішпен аяқталған. Нәтижесінде мерімдік корпорациясының нарықтық капитализациясы 468.3 миллиард долларға дейін жетті. Өсім 65 миллиард. Айтарлықтай нәтижеге қол жеткізген Google ақштың қымбат компаниялары арасында Apple-ден кейінгі 2-ші орында. Атап өту керек, бұған дейін Wall Street сарапшылары Google-дың болашағына күмәнмен қараған еді. Себебі соңғы 6-90 бойы компанияның кірісі төмендеп кетті. Өткен 3 айда алпауыт оң нәтиже көрсетті алды. Қуаныштан еңселері тіктелген инвесторлар корпорацияның шығында азайтуы мен кейбір қымбат жобаларды жапқандығын қолдап отыр. Инвесторлар Федерациясының тәуелсіз сарапшысы Линда Дуссельдің айтуынша, Грекиядағы қаржылық дағдарыстан кейін жалғыз Google-дың ахуалы емес, нарықтағы жалпы жағдай оңалуы тиіс. Басқаға ұқсамайтын виртуалды шынайылық көзілдірігі. Жаңа VR аксессуарды құрастырмақшы компания бірнеше өнертабысты патенттеп алған. Жаңа бағдарламалар Magic Leap көзілдірігіне арналған. Қолдың қимылын аулайтын трекер құрастырып айды аспанға шығарған компания енді қарыштап дамып келе жатқан виртуалды шынайылық саласына жаңа тауарларын ұсынбақшы. VR көзілдірігі Израильдің Рамат Гана қаласындағы зертханада жобалануда. Қаржы бөлушілер қатарында Google-да бар. Патентті құжаттағы суреттер интернет қауымдастықтың қызығушылығын тудырды. Мұнда әргелкі қимылдар бейнеленген. Кейбірінің айтуынша Magic Leap осылайша қолданушылардың басын қатырып, девайстың таныстырылымына дейін оның нақты міндетін жариялаудан бас тартпақшы. Қалғаны құбылысты көзілдіріктің күрделілігімен байланыстырады, бірақ ымышар арқылы басқаруға мүмкіндік беретін интерфейстің бары анық байқалады. Тағы бір суретте гаджет бұлтты қызметпен байланыса алатындығы көрсетілген. Құрылғының әуе интерфейсі бар екен. Тіпті толықтырылған шынайылық арқылы йогамен айналыса аласыз. Көзілдірік сондай-ақ компьютерлік ойын ойнауға мүмкіндік береді. Одан басқа құрылғының хирургтерге тигізер пайдасы жайлы айтылуда. Әзірге назарларыңызға ұсынылған туындылар қашан пайда болатынын күтуге тура келеді. Мобильді болыңыздар, хай-тек әлемінің жаңалықтарын жіберіп алмаңыздар, ал Пранет бағдарламасының әрбір шығарылымын 24 кезе арнасының сайтынан табасыз. Келесі жүздескенше онлайнда бір болайық.